Селам алейкум, Юа Қырым телеканалында хаберлері жанлы яйында студияда Имран Усинов чалыша, келіңіз хаберлерімізге кетшейік. Джемилев іші бойынша махкеме отырушуыны башқа күнге кечірділер. Ишғал етілген Қырымда сув де тотлы де соғақларыны баса. Ислам медени мерkezінде донор күні. Ишғал етілген Қырымда Эрмени базарының Рус махкемесі Джемилев іші бойынша отырушыны қабат тарафындан 2 шаат келмегені үшін башқа күнге кечірді. Бұл ақта әділейші Микола Полозов хабар етті. Махкеме отырушыны 15 октябрьге белгіледілер. Заседание прошло, скажем прямо, малорезультативно. Обвинение продолжило представлять доказательства, но в ходе сегодняшнего заседания ни одно доказательство так и не было представлено. Обвинение вызвало на суд в качестве свидетелей для допроса 2 сотрудников пограничной службы Российской Федерации, которые указаны в числе списка свидетелей обвинения. Это Князев и Лыщиков. Однако по невыясненным для суда обстоятельствам, несмотря на то, что они были извещены надлежащим образом, эти свидетели не явились. Хатырлатам, Қырым татар халқының лидері Мустафа Джемилевні Русия жаза кодексінің 3 мадде бойынша қабатлайлары сан кедерсің Русия девлетіне кіріш изіні алмадан келгені ве селянин патронларының эмаль сақланывы. Русия қанунларына көре о 3-6 елға қадар апыс мүддетіні ала біле. Джемилев Қырым юрушынде иштирак етежегіні ақында білдірген сон, Русия тәқиқат комитеті даваларыны яңадан бақып башлады. Қырым юрушы майыста олмақ керек еді, ләкин коронавирус пандемиясы себебінден кечірілмеді. Русия Украинаға қаршы тежевозны ақламаға істей. Бұнен бері-берлікте 2005 сенесі дүния лидерлерінен қабыл етілген сақлама мечбуриеті принциплеріні ашалай. Бұл ақта Бірлескен Милләтләр Тәшкилатының 75-ші Ген Ассамблеясының 12-ші құрушуында Украина тыш ишлер назирінің 1-ші муавины Эмине Джипар айтып берді. Оның сөзлеріне көре 75 ел ішінде дүнияда хафлық эксілмеді. Ең esасы ишғал етілген Қырымда ведан баста Русия ишғалі алтында инсан ақлары бозулулары девам еті. Ве олар халқара жематчылықларының кескін жевабына беклейлер, деп қошта Эмине Джипарова. Я можу підтвердити це особисто, як громадянка України та кримська татарка, чия земля була незаконно окупована та перетворена на місце переслідувань та військову базу. Російський окупаційний режим в Криму і на Донбасі продовжує відмовляти у доступі міжнародним правозахисним спостерігачам, зокрема моніторинговій місії ООН з прав людини в Україні. Херсон велетінде арбит тибби хадимлерінің талимлері кечті. НАТОның бірлешме әрекет 2020 талимлер чечевесінде. Насыл амелиятлар кечірелер, яранылғанларының насыл тедевилейлер, суспільні мұхбірлері білді. Терапевтичний один санитар до мене. Гипертоничный крен. Евсенеге көре авушучы госпитальге еді арби хадимны кетірділер. Олардан учы ағыр алды. Яраларының ағырлығына көре хасталарының бөліклерге ерлештірелер. Бақув, шоққа қаршы ве амелият. Пациент доставленный с направленным диагнозом кишковая колика, острый аппендицит, санитарным транспортом. Бақув бөлігі мұнда әжелі ярдымға мұқтач олғанлар деп айта бөлігінің жарахы Иван Веровкин. Мұнда оларын мутихасызларға йоллайлар. Ці пацієнти дообстежуються. У нас є золота година для того, щоб прийняти висновки щодо подальшого їхнього стану. Зараз в них береться загальні клінічні аналізи, тобто у нас є можливості зробити аналізи того ж рівня, які робляться в нашій центральній лабораторії в шпиталі. Бұл шоққа қаршы бөлік мұнда әкемлер ағыр алда олғанлармен чалыша, деп айта ушы жетті госпиталінің башы Дмитро Мирошниченко. Перед тим, як людину покласти в реанімацію, треба її вивести із термінального стану, стану шоку. От для цього це є. Плюс треба визначити, в чому є проблема. Якщо, наприклад, поступає хворий з пораненням грудної клітини, ми не знаємо поки що, скільки там осколків, які вони, яка їхня локалізація. Для цього є цей намет, в якому є сучасне обладнання, яке нам дозволяє вияснити, яка проблема конкретно у пацієнта і як скоро, як швидко йому треба зробити оперативне втручання. Чи є ще час для того,
щоб його трошки стабілізувати, чи його негайно треба вести в операційну по життєвим показам. Амелият бүлігі шымдымында бірден 2 бригада. Олар 2 шартлы хастаға амелият япа. Госпитальнен ребері айтып бергенне көре біріншісінде нарие селядан яра, қаны сыңған. Екімлер хастаны аяғына ампутациядан қотырмаға тырышалар. Деструктивні зміни, я так розумію, є, так? Екіншісінде кукус қафесінің оралғанлары яралынған. Дане оперативне втручання є достатньо складним, але в принципі виконується передньобокова торакотомія під час бойових дій досить часто, тому що осколкові поранення грудної клітки є дуже частими пораненнями, навіть не дивлячись на те, що є бронежилети. Мета розгортання цього госпіталю – це відпрацювання не тільки навчальних цілей, а й відпрацювання практичних навичок. За час знаходження цього госпіталю на даній території, госпіталь після свого розгортання, а коротко скажу, що госпіталю довелося маршом пройти більше 600 кілометрів з міста Києва сюди, розгорнутися тут. І вже розгорнувши свої функціональні підрозділи, ми надавали допомогу військовослужбовцям, які проходять службу в сусідніх військових частинах. Так, більше 1000 проведено флюорографічних обстежень нашим пересувним рентгенологічним кабінетом, який виїжджав саме на полігони. Крім того, тут функціонує пересувний стоматологічний кабінет, який також приймав за цей час пацієнтів. Дмитро Мирошниченко дейки ауышыжы госпитальге 100 инсан қадар сыға біле. Анда бұтын кереклі веземаневи левазиматлар бар. Бірлешкен құветлер операциясы мынтақасында тамам боле ауышыжы госпиталлер чалыша. Зараз ми відпрацьовували ситуації з бойовими травмами, бойовими пораненнями. Тому що це є ті ситуації, на які треба реагувати в першу чергу. Стани невідкладні, люди потребують негайної медичної допомоги, якнайшвидшого оперативного втручання. Це рятує людям життя. Є правило золотої години. Через 1 годину після отримання поранення військовослужбовець повинен вже знаходитись на етапі медичної евакуації мобільного госпіталю і отримувати кваліфіковану допомогу. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога, Имран Усинов, Хаберлер, ЮАКР. Ишгалеген Ахмезжетте сонын тузыслаштырмасы талиматлар құрмаға истейлер. Бұл ақта қырынан Ишгалжы идарежесі Аксенов білдіре. Талиматны деңіз ялысындаки Николаевкадан ұзатмаға истейлер 30 километрлік йолақ Ахмезжетке санки кележек. Шу арада Ахмезжет сакенлері суының кефетіне шекет етелер. Кереште есеп көргеніңіз қыбы içілген сув соқақ бойы ақып кете. Соңки 24 саат içinde Қырымда коронавирусқа 84 адам яқаланды, өлгенлер yok. Бұл ақта Ишгалжы әкимет хабер ете. Ишгал етілген ақиярда яңы қасылынағанлар yok. Пандемия башындан Ишгал етілген ярымадада 4143 инсан COVID-19 қасталанды, 59 өлді. Ақиярда есе 907 қаста 25 кіші өлді. Ислам Мединет меркезі бір күнге тіббиет мүсесіне чеварылды. Бүгін донор күнінде анда істеген қан беріп олды. Тешкілетчілер акцияны хайыр северліктінен бірлештірді. Істеген онкологиянен хаста олған балаларға пара беріп олды. Қач инсан иштирак етті ве насыл етіп қан беру үшін азырлық кечкен аққында Ирина Сороко біле. Ислам Мединет меркезінде донор күні. Мында қан беріп бір кімсені құртармақ мақсадынан түрлі дин құткен первасыз олмаған адамлар топлашты. Донор күні тедбірдің тешкілетчілері қайд еткенне көре, ел кешірілген акция ве ел-елдан иштирак еткенлердің сайысы арта. Бүгін Ислам Мединет меркезіне қан бермек үшін келгенлер арасында яна, о тип хадима. Бұл кебі акцияларда дайыма иштирак ете. Дейки қан беруі эм хасталар үшін, эмде бергенлер үшін файдалы. Қан бермезден евел рационна қында айтып берді. Що я сьогодні зробила? Вранці пила чай чорний з цукром, велику кількість води. Все, ввечері легка вечеря, нічого жирного, копченого, смаженого, кави. Не алкоголю. Алкоголю, понятно, ні. Донорларны Татьяна Бондарчук координация еті. О терапевт қан банкны көчме бригадасының ребері. Коллектив еді адамдан ибарет. Күн девамында 50 кішіні қабыл етіп, олар
қан беру эснасын инсанның қайд етілуінен башлана. Соңра о қан группасыны білмек үшін лаборантқа кете. Соңра оларны екім қабыл ете, бұл процедура узвиет үшін зарарсыз. 6-10 даққа девам ете. Коронавирус себебінден одаға тек учер инсан кіріп бола. Я проводжу опитування за питаннями анкети, аналізую результати обстеження. І якщо в донора все добре, там аналізи в нормі, не було ніяких протипоказань, немає в анамнезі, він допускається до здачі крові. Видаємо кожному донору маску, де зручно у нас для обробки рук. Тарик Сархан акцияның iştirakçilerinden biridir. İslam medeniyetinde donorluk gayesinden uğraştı. Bugün özü de donor oldu. Deyki adamlarga yardım etmek istey. Эту акцию мы поддерживали с самого начала, призывали людей участвовать в ней. Количество людей, которые придет, наверное, будет и говорить о том, что насколько мы правильно принимали участие в этой акции. Мы действительно призываем людей чаще приходить или на нашу акцию, или даже в банки крови, где они могут пожертвовать и делать то, что спасет их не только в этом мире, но также на том свете. Bu Людмила айта ки қан бермезден евел да яхшысы озыны бақтырмақ. Ми тут визначаємо групи крові, гемоглобін і печінкову пробу. Тобто обстеження проводиться з метою визначити, чи донор може допускатися до здачі крові, чи ні. Тобто, в першу чергу, щоб це не зашкодило його здоров'ю. Esas maqsad adamlarını donorluqqa celp etmektir, dey Donor Kuni aksiyasının teşkilatçısı Alena Mironenko. Boyli aksiyalar yarım yıl geçirmege isteyler. Эта акция уже не первый раз. У нас ее основала Татьяна Евлоева, которая является спилки доноров Украины. Вот. И она уже была, если не ошибаюсь, на сегодняшний день уже 4 раза. И чтобы люди об этом знали, что они могут приехать и сдать. И я также говорю, независимо, кому-то кровь пойдет, мусульманам, христианам, то есть разного вероубеждения. Дай Боже, чтобы она только помогла людям. Bugün 65 adam donor oldu. Eğer kan para için berilgen gibi olsa, her bir insana 246 grivna berileydi. Bedava olsa 69 grivna. Bugün kan bergenler öz parasını onkologiyanın kasta olgan balalarga bağışlay bileydi. Irina Soroka, Максим Терещенко, Имран Усейнов, Хаберлер, ЮА Қырым. Бұнен есемен сізлерінен сағылықлашамы. Бұл веш башқа хаберлеріні сіз krayme.suspilne.media сайтымызда оқи білесіңіз. Өзіңізге мұқайтылыңыз, сағланы қалыңыз. Көрішкенже.